Армыс көрермен, эфирде сұхбат бағдарламасы, студияда Жансая Қожахмет. Біз бүгін атом саласы қызметкерлерінің күні қарсаңында. Бүгін біздің студиямызға келіп отырған энергетика вице-министрі Сұңғат Мырзамен сұхбаттаспақпыз. Қайырлы күн. Қош келдіңіз студиямызға. 28-ші қыркүйек атом саласы қызметкерлерінің күні деп отырмыз. Биылғы жылы елімізде 6 қазанда референдум өткеннен кейін бұл салаға қызығушылық өте жоғары деңгейде. Сондықтан да сіздер өз салаларыңызда қандай жетістікке жеттіңіз осы күнге дейін? Қандай айтарлықтай ауыз толтырып айтатындай үлкен жемістеріңіз бар? Соған тоқталсақ алдымен. Рахмет. Ең алдымен рұқсат етсеңіздер, осы сіздердің эфирді пайдаланып, біз энергетика министрлігінің атынан осы атом саласында істейтін барлық қызметкер әріптестерімізді осы келе жатқан мерекемен құттықтауға рұқсат етіңіздер. 17 мыңнан астам адам жұмыс жасайтын қазіргі кезде атом саласы тек алда болмаса да көрінбесе де, бірақ өте маңызды, экономикаға да үлкен әсер жасап жатқан салаға болғандықтан мен осы әріптестерімізді осы құттықтаймыз. Жаңа осы 28 қыркүйек деп айтып отырмыз ғой, сонау бұрыннан тарихтан 1942 жыл сол уран өндірісін жұмыстарын бастау туралы сол кездегі шешімдердің негізінде басталған үлкен сала. Оған біз Қазақстанда үлкен өзінің орны бар. Өйткені біздің үлкен өндіріп атқан уран, байытып атқан уранымыз бар. Бірақ сол жаңа айтып отырған жетістіктеріңіз айтсақ, әрине тәуелсіздік кезінен бастап ең бірінші осы атомдық ядролық сала деп айтуға болады ғой. Біз Қазақстанның ядролық қару арсеналы 4-ші әлемдегі болғаннан бас тартып, біз осы ядролық қауіпсіздік, ядролықтан бас тарту саясатындағы бір көшбасшымыз деп айтуға болады. Ол үлкен жетістік. Оны толық барлық әлем қабылдады. Осы халықаралық атом саласындағы агенттік біздің осы жасалып жатқан еңбектерімізді жоғарғы бағалап, біз осы агенттіктегі өзіміздің үлкен бір орнымыз бар деп толық айтуға болады. Екінші, әрине осы жаңа айтып отырған уран байлығымыз, біз қор бойынша әлемде екінші орында болсақ, қазіргі кезде соңғы 15 жылда уран өндіру, уран байытудан әлемде бірінші орында тұрмыз. Сондықтан біз бұл жағынан да үлкен жетістіктер, бұл экономикаға да үлкен тиісті. Осы Қазатомпром мекемесі салық та келіп жатыр, технологиялар да жанып жатыр. Басы осы уран өндіру технологиясы біздің ең экологиялық таза бір өндіретін механизм деп осы әлемдік деңгейде де, осы МАГАТЭ-ді, сол халықаралық агенттікті қолдады. Әрине зерттеу жағынан, зерттеулік бізде институттар бар. Курчатовтағы ұлттық ядролық орталық, Алматыдағы ядролық физикалық институт үлкен-үлкен зерттеулік жұмыстар жасап жатыр. Ол да көзге көрінбейтін жұмыс шығар, бірақ әлемде осы біздің екі институтымыз үлкен өзінің бір орны бар. Ол жаңа зерттеулік реакторлар бар. Біз жаңа атом саласын станция саламыз деген жаңа референдумда айтып отырсыз ғой. Бізде осы реакторлар көп жыл бойы істеп тұр. Ол сол кішкентай мини АЭС деп айтуға болады. Зерттеулік жұмыстар бар. Соның нәтижесінде әлемдік деңгейде осы Курчатов пен Алматыдағы зерттелетін нәрселерді біздің халықаралық әріптестер ақшта Жапонда, Францияда бәрі қолданады. Өйткені үлкен мамандар бар зерттейтін. Тағы бір енді қысқаша айтып кетсек, ол мына ядролық физикалық институтын ядролық медицина жағынан істеп жатқан үлкен жетістіктері бар. Ол тиісті сол осы медицинада қолданатын осы радиофарм препараттар көп шығарады. Оның енді әр қайсын уақталмай қойын, бірақ бір соңғы бір жетістік біз сол жаңа халықаралық агенттіктің өткізген тендерінде ұтып, бірінші рет әлемдік деңгейге осы молибден деген радиопрепаратты Қырғызстанға жеткізу мәселесін өндіріп, сату мәселесін шығарып отыр. Оған халықаралық агенттік өзі тендер өткізіп жатады. Сондықтан осындай үлкен жетістіктер бар. Оны айта беруге әрине болады. Мамандар да айтып отыр осы күндері. Сондықтан осы күндері осы әріптестерін құттықтап, марапаттап, тиісті енді салада істеп жатқан үлкен нәтижесі бар әріптестерге тиісті өзінің орнын көрсетіп атап жатырмыз. Иә, еңбек адамы дейміз. Осы салада бірнеше жыл бойы, тіпті бірнеше жыл емес, отбасылық династиямен де осы салада қызмет ететін кісілерді мереке қарсаңында марапаттайтын шығарсыздар. Негізі атом саласы қызметкерлері өздерінің кәсіби мерекесін қалай тойлайды, қалай атап өтесіздер? Енді жалпы қалыптасып қалған барлық мерекелер әр салаға өзіне жақын ғой. Әрине біздің әріптестердің де өзінің бір ерекшелігі бар да, бұлардың өзінің бір
ғалым ретінде де, жаңа осы зерттеу ретінде де өзінің бір психологиясы бар, сондай бір ерекше адамдар шын айтқанда әріптестеріміз. Әрине, олар өндірістен басқа, жаңа зерттеу институты, сонда олардың да бір осы орнын көрсетіп, осы бір тиісті конференциялар өткізіліп жатыр қазір кәсіби. Одан кейін бүгінгі күні қолағалса бүгін ашылып жатыр. Осы біз Астана қаласында үлкен бір фото көрме саябақтарымызда осы саладағы істеп жатқан жұмысты халыққа түсіндіру, өйткені әр қайсымыз біле бермейміз ғой, онда қандай зерттеулер жасалып жатқан. Қай саябақты деді? Бәлкім қазір бізді көріп отырған Астана қаласында ма, Атырау деген көпір бар ғой, соның ішінде дайындалып жасалып жатыр, фото көрме ұйымдастырылып жатыр. Одан кейін әрине тиісті ресми, біз осы атом саласының үздігі деген марапаттау біздің медалімыз бар. Тиісті мамандарға осы министрдің атынан, жалпы әріптестердің атынан марапаттау, тиісті қалай айтсақ, грамоталар, алғыс хаттар, ол да бір керек нәрсе, өйткені біз жаңағы айтып отырған жас мамандарға алғыс хат, ең алдымен жас мамандарға керек шығар, өйткені үлкен салада істеп жүрген әріптестер оны өзінің бағасын орнында алып жатыр, жұмыс істеуге ынталандырады. Иә, әрине, оның орнына тиісті енді мемлекеттік те тиісті марапаттар болып жатыр. Сұңғат мырза, енді президентімізде 2 қыркүйекте Қазақстан халқына жолдау жасағанда кадр мәселесін біраз айтты. 2025 жылды жұмысшы мамандықтар жылы деп жариялаймыз деді. Сіздердің салаларыңызда мына атом саласы болсын, болмаса мына энергетика саласында маман, кадр, кәсіби білікті маман тапшылығы сезіледі ме? Енді бірінші атом саласынан бастық, бүгін мереке соны айтып отқандықтан, жалпы бұл салада қазір маман тапшылығы бар деп айта алмаймыз, өйткені тиісті мамандар бар. Жаңа айттық қой, жалпы салада әрине ол өндіріс бар, бәрімен 17 мың халық жұмыс жасаса, біз жаңағы зерттеу институттарымызда да тиісті үлкен жоғарғы білікті мамандар жұмыс жасап жатыр. Ол бірінші. Екінші, бізге бұл ядерлық физика осы салада дайындайтын 4-5 университетіміз ірі-ірі тиісті мамандар дайындап жатыр. Одан қоса біз халықаралық ұйымдарда, Дубнада, Берн қаласы, Швейцарияда, ЦЕРН-да дайындалып отқан мамандар бар. Сондықтан бұл салада жалпы мамандардың тапшылығы жоқ деп айта аламыз, бірақ әрине деңгейін көтеруіміз керек. Болашақта жаңа осы референдумнан құдай қаласа мәселе шешіліп жатса, тиісті мамандарды дайындауымыз керек. Бірақ енді жалпы атом ғана емес, атомдық энергетика деп айтамыз, одан энергетика саласы толық алсақ, әрине біраз проблемалар бүгінгі күні бар. Ол мына электроэнергетика, жылу энергетика саласындағы тапшылық деп айтуға болады. Сондықтан бұл проблемаларды шешу үшін қандай да бір шаралар қабылданып жатқан шығар? Әрине осы президент нақты айтты ғой, осы жұмыс нелерін, мамандарын жоғарын деңгейін көтеруіміз керек. Сондықтан біздегі тапшылықтың негізгі мәселесі ол мамандар дайындау проблемасы емес, жалпы салаға мамандарды тарту. Бізде өкінішке орай соңғы жылдары жалақы мәселесі, біз ана тарифті көтермейміз, басқа да себептермен сол жағынан осы мамандардың салаға бару қабілеті жоқ. Барғысы келмейді, даже бітірген мамандар басқа салаға жұмысқа кетіп қалғысы келіп тұрады. Сондықтан біріншіден ол әрине жалпы жалақыны көтеру саланың, оны жасап жатырмыз, қазір осы тапшылық азайып келеді. Екіншісі, жаңағы шараларға келсек, бір жоғарғы білім министрлігімен бірігіп біз осы салаға гранттарды реттеу, тек қана осы жалақысы жоғарғы жақтың гранттары емес, осы жылу энергетика саласына тиісті гранттар беріп абитуриенттерді осы ынталандыру, осы салаға бару. Үшіншісі, дуалдық білім беру, өйткені тек қана теорияны оқымай, осы оқып жүрген кезде тәжірибе үшін сол әр қаладағы ірі осы кәсіпорындарға барып тиісті практиканы өтіп, осы маманды қалай жұмыс жасау керек екенін практикалық түрде өту. Енді басқа да қосымша жұмыстар жасалып жатыр. Иә, әлбетте, ол жұмысшы мамандығы болғаннан кейін олар міндетті түрде тек аудиторияда отырып лекция тыңдау емес, көзбен көріп, қолмен ұстап, оның барлығын тәжірибе жүзінде көру керек. Сұңғат мырза, енді 6 қазанда елімізде референдум өтеді. АЭС-ті салу салмау халықтың еншісінде, халық шешеді. Қалай дейді, солай болады деп отырмыз. Негізінен қазір бізді көріп отырған көрермендердің көкейіндегі тағы бір үлкен сауал шығар. Егер біз елімізде АЭС салмайтын болсақ, не болады?
біріншіден біз осы бір жылдың ішінде осы президент былтыр нақты референдум болады дегеннен бастап осы қоғам ұйымдарымен бірігіп солардың инициативасымен біз өңірлерде тиісті мамандар жаңағы біздің осы салада істейтін мамандар бәрі қатысып осы саланың атомдық станцияның қандай пайдасы бар қандай экономикаға пайдасы бар түсіндірулер жұмысты жаңа сіз сұрағыңыз келсек салмасақ әрине басқа түрлер энергия шығаратын басқа түрлерді қолданамыз бірақ біз экономикамыз өсіп келе жатыр электроэнергияға қамтамасыз етуіміз керек әрбір үйде қарап тұрсақ Сұңғат мырза иә әр балада смартфон бар ата анасында да бар одан кейін жаңағы планшеттер бар компьютер бар теледидар бар деген сияқты оның барлығы электр қуатын талап етеді бұл бір мәселе екіншіден егер де көмірге келетін болсақ көмір ауаны ластайды дейміз үшіншіден жаңағы жел күн энергиясы бұл бізде тұрақты емес энергиялардың бірі қыста 40 градус аяз жазда 40 градус ыстық кейде болады кей өңірлерде болмайды деген сияқты ғой сол себепті де бұл бір ұтымды шешімдердің бірі шығар десек те егер де аэсті салмаған жағдайда біздің елімізде мысалға электр тапшылығынан басқа тағы да қандай мәселелер туындауы мүмкін деп айта аламыз жоқ енді жаңа жалпы сіз енді толық барлық себептерді айттыңыз ғой сондықтан оны қайталамай ақ қояйын әрине біз оны жаңа сіз айтқан желді де жалпы газмен істейтін станцияларды бәрін дамытамыз бірақ атомдық станция жалғыз екеуін үшеуін салсақ та ол толық қамтамасыз етпейді ғой сондықтан диверсификация жасауымыз керек ол бір екінші жаңа экологиялық мәселе атомдық станциялар ол экологиялық өте таза әлемнің 28 ең дамыған мемлекеті биыл наурыз айында жиналып атомдық энергетиканы жасыл энергетикаға жатады деген шешім шығарып сондай жасап жатыр ол бір екінші экологиялық таза оның тиімділігі 90% жаңағы салынған станция 90% тиімділігі болады халықаралық деңгейде бүгінгі күні 31 дамыған мемлекетте 415 реактор жұмыс жасап тұр тағы 15 мемлекет соның ішінде тағы да салып жатыр біздің көршілес мемлекеттер бәрі салып жатыр сондықтан ол жалпы дамыған мемлекеттердің бір тізіміне кіреміз деген үлкен мәселе екіншіден ол мультипликативтік өзінің бір орны бар жаңағы атомдық станция салған жанында ғалым дамиды басқа да салалар дамиды экономикаға да өз әсерін тигізеді міндетті түрде енді Сұңғат мырза менің білуімше сіздің өзіңіз қазір енді еңбек адамы деп жатырмыз еңбек күні келе жатыр осы орайда сіздің өзіңіздің еңбек өтіліңіз 28 жылда иә 30 жылға таяп қапты бір салада ғана білуімше алюминий зауытынан бастадыңыз иә еңбек адамысыз кәсібіңізге адалсыз қазір бізді көріп отырған мүмкін жас мамандар бар шығар жас буын өкілдеріне кәсіпке адал болу үшін мамандыққа адал болу үшін не істеу керек тек бір салада ғана жүру үшін адамның бойын не билеу керек енді рахмет мен біраз биографиямды қарапсыздар мен енді толық бір салада өттім деп айта алмаймын мемлекеттік қызметте жүргеннен кейін біраз басқа да қызмет жасадық бірақ жаңа айтып отырғандай институт бітіргеннен кейін осы үлкен әжем ата анам сен жұмыс жасау керек маман болу керек деп сол негізі айтпағым сіз ол бастан 96 жылдан бастап қателеспесем жұмысшы мамандығынан бастап қарапайым инженерден бүгінгі таңда вице министрға дейін жетіп отырсыз сондықтан жастарға айтатынымыз асықпау керек қазіргі кездің жастары енді бизнес дамыған қазірдан бастап басынан бастап бір үлкен дәрежеге жеткісі келеді әрине қазіргі заманның да болашағы да жаңа жастарды көтеріп жатырмыз бірақ маман болу үшін барлық деңгейді өту керек деген мен өзім ойым бар сондықтан төменнен бастап барлық деңгейді өтсең ертең бір дәрежеге жеткенде сен ол астында қандай жұмыс жасалып жатқанын барлық тәжірибені білесіз жақсы сізге көп рахмет осынау талай жылдар бойы елдің игілігі үшін елдің абыройы үшін сіңіріп жатқан орасан зор еңбегіңіз үшін айтар алғысымыз шексіз біріншіден екіншіден бүгін біздің студиямызға келгеніңіз үшін де айтар алғысымыз шексіз және де міндетті түрде бүгінгі 28 қыркүйек атом саласы қызметкерлерінің күнімен сізді де шын жүректен құттықтаймыз еңбекте табысты болыңыздар өрлей беріңіздер өсе беріңіздер біздің эфирлерімізге келіп халық пен бұқара арасында халық пен билік арасында үлкен көпір болуға септігіңізді тигізіп жатқаныңыз үшін көп рахмет сізге рахмет біз дайынбыз сіздермен қымбатты көрермен сұхбат бағдарламасын көрдіңіздер 24 кз арнасынан бүгін біздің студиямызда қонақта Сұңғат Есімханов мырза болды энергетика министрлігінің вице министрі біз бүгін атом саласы қызметкерлері
күні турасында біраз сұхбаттастық, және де дәл қазір бізді көріп отырған атом саласы қызметкерлері болса, міндетті түрде сіздерді де шын жүректен құттықтаймыз, мереке құтты болсын.